Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli musulmon bawrlar, qadrli jamoat. An Ani ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasululloh sallallohu alayhi wa sallam qol: La yakhluwanna ahadukum bi imro'atin illa ma'azi mahram. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi wa sallamning hadisin bizga Hazreti Abdullah ibn Abbas Alloh razı bo'lsin sol kishi yetkizdi. Сол кісінің жеткізген хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: сіздерден ешбіріңіз қасында махрамы болмаған әйелмен оңаша қалмасын дейді. Махрамы деген не? Бір бөлмеге кірсеңіз, әйелдің қасында сол әйелдің ағайын туған туысқанынан біреу болу керек, әйелмен неке түспейтін ағайын туысқаны болу керек. Немесе ғалымдар айтады, ер кісінің қасында өзінің ағайын туысқанымен кіре алады. Тағы бір хадистеріне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: ер мен әйел кісі жеке оңаша қалатын болса, оның үшіншісі міндетті түрде шайтан болады деген. Бұл біздің күнделікті өмірімізге қатысты нәрсе, өте маңызды нәрсе. Құран кәрімде Алла тағала «Ла тақрабу зина» деп келтіреді. Зинаға жақындамаңдар дейді. Зина істемеңдер демеген, жақындамаңдар. Сол зинаның бір жолы әсіресе бөтен әйелмен, яғни неке түсетін бөтен әйелмен, оның да ағайын туысқан жоқ қасында сіздің де жеке оңаша қалу, бұл өте қауіпті. Біздің ақыретіміз үшін, дүниеміз үшін, отбасымыз үшін қауіпті нәрселердің бірі екен. Қазіргі таңда осы нәрсеге көбіміз көңіл бөле бермейтін жағдайға жеттік. Ағайын туысқанның арасында қайнысы мен жеңгесі, иә, жездесі мен балдызы деген сияқты ойнай береді, бір-бірімен әзілдесе береді, оңаша былай қалды, былай тұрсын. Содан қаншама отбасылар күйреп жатыр, қаншама өкінішті жағдайлар орын алып жатыр. Сол үшін бұл Алла тағала, яғни пайғамбарымыздың шариғаты ойыншық емес, тегіннен тегін айтпаған. Яғни Алла тағала пайғамбарымыз адам баласының психологиясын, отбасы мәселелерін, бізге қандай қауіпті нәрселер, осы нәрселерді сақтандырып отырған. Міне соның бірі осы әйел мен ер кісінің қарым қатынасы, әйел мен ер кісінің дистанциясы бір біріне деген. Шариғат бойынша сақталған жағдайда ғана біздің отбасы сақталады. Отбасы сақталса, қоғамығын болады, мықты болады, біздің ақыретімізде де күнәдан аман есен боламыз. Сол үшін Алла тағаланың зинаны істемеңдер емес, зинадан зинаға жақындамаңдар деп бұйыруы осыдан. Зинаға баратын жолдарды біз болдырмауға тырысуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кезінде Ибн Мактум деген туғаннан көр сахаба болған. Сол кісі пайғамбарымыздың мешітіне кіргенде әйелдерімен отыр екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Сонда көздеріңді сақтаңдар дейді. О, Алланың елшісі, оның көзі соқыр ғой дейді. Оның көзі соқыр болса, сендердің көздерің бар ғой дейді. Яғни қаншалықты бір тартымды болуы мүмкін көзі соқыр адам, иә? Бірақ сендердің көздерің бар деп әйелдерге де көзін сақтауға пайғамбарымыз шақырған. Сол үшін мынау исламда қойылған ер мен әйелдің қарым қатынасы, қойылған межелер, мөлшерлер, дистанциялар бізді осы қоғамда жаманшылықтан, отбасының бұзылуынан, әртүрлі күнә істерден сақтандырады екен құрметті жамағат. Әсіресе қазіргі таңда осы нәрселерге қатты көңіл бөлу керек. Қоғамдық орталарда сыртынан көрініп тұратын айналар болады. Қоғамдық көліктерде ер мен әйел біріне де отыра береді, бірақ сырттан көрініп тұру керек. Көрінбейтін жағдайда оңаша, жаңағыдай шарттар бар. Е, біздің немесе әйелдің неке түспейтін ағайын туысқаннан біреуі болған жағдайда ғана оңаша бір бөлмеде қалуға болатындығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Сол үшін осы нәрселердің бәрі тегіннен тегін емес. Осы нәрселерге көңіл бөлмегеннен біздің қоғамда қаншама отбасы күйреп жатыр, қаншама бала шаға жетім жесір қалып жатыр, қаншама қылмыстар болып жатыр, қызғаныштан, басқа да себептерден қаншама күнәлі істерге себепкер болып жатыр. Міне, әрбір шариғаттың шеңберінде, тыйымында үлкен хикмет бар деген осы. Қабыл болсын.